Бұдан былай мемлекеттік қызметкерлер кеудесіне бейдж тағып жүруі мүмкін. Бұны мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің департамент директоры Салауат Мұқсымов айтты. Қызметтік куәліктің орнына келетін құжатта адамның аты жөні, байланыс нөмірі, электрондық поштасының мекен жайы көрсетіледі. Алдымен бұл бастама агенттік ішінде тәжірибеден өтеді. Сәтті болса, барлық мемлекеттік қызметкерлердің кеудесіне бейдж ілінеді. Сонымен қатар бүгін жемқорлық мәселесі де сөз болып, арнайы мониторинг тобының мүшелері жемқорлықпен күресті әрбір адам өзінен бастау керектігі айтылды. Бизнес тек қана мені қысып жатыр, мен тексеріп жатыр деп айта бермей, өзіне пара бермеу керек, ашық түрде конкурсқа қатысу керек, тендерге қатысқанда ешкімге пара бермеу керек. Өз ұтқан жерінде немесе мемлекетпен жұмыс істеген жерде ашық барлық ақпараттарды көрсету керек. Ал азаматтарымыз да сол оңай жолына шығып кетпей, біреуге пара беріп шешпей, өзі заңды түрде жүру керек.